350 шақырым артта қалды. Солтүстік Қазақстаннан жолға шыққан шабандоздар Астанаға жақында ташығын айту керек. Жарыстағы командалар саны азайды, жылқылар да жылдамдығын бәсеңдетті. Яғни енді ең шыдамдылар ғана өзара мықтыны анықтайды. Марафон бәйгенің басқасында жүрген әріптесіміз Аслан Қаженов дәл қазіргі жағдайды айтып беруге әзір екен. Аслан, қайырлы күн, сіз байланыстасыз. Қазіргі жағдай қалай болып жатыр? Иә, қайырлы күн, азамат, рахмет. Біз қазір Ақмола облысына қарасты елді мекендерінің біріндеміз, бірақ қай жерде екеніміз нақты белгісіз. Жақын жерде көзге көрініп тұрған ауыл жоқ. Ұлы дала жорығы бәйге марафоны осынысымен қызықты, осынысымен күрделі. Ауа райын да көріп тұрсыз, өте құбылмалы. Бүгін 8 градусты көрсетіп тұрды және өзгере қойған жоқ. Желдің де екпіні қатты, аспанда бұлт, арасында сіркіреп жаңбыр жауып тұр. Соған қарамастан марафон өз уақытында жалғасын тапты және жаңа бірер минут бұрын алғашқы командалардың легі осы мәресіне келіп кесті. Анық қанығын осы жарыстың басқасында жүрген ұйымдастыру алқасының мүшесі Сәкен Сейтханұлынан сұрап білейік, нақты қанша уақытта қанша команда осы мәресіне бағындырып үлгерді қазір? Енді қазір санамалап отырмыз, 5-6 команда мәреге келіп жетті. Көрдіңіздер, барған сайын тартыс күшейіп бара жатыр. Кеше ерекше жылдамдықпен шапқан Қырғызстанның бүгін қарқыны бәсеңдеп қалды. Керісінше, енді 9-10 орында жүрген Жетісу командасы бүгін топ бастауға кірісті. Өздеріңіз көрдіңіздер, мәреге бірінші болып жетті. 2:53 олар кірді. Ізін алып Маңғыстау келді, арасы 3-4 минут, одан кейін тағы да 4 минут салып Қырғызстан үшінші болып мәреге жетті. Енді таңертең шыққан кезде, сөреден шыққан кезде дәл осы Маңғыстау командасы мен Жетісу командасының капитандары біз барынша жылдамдықты арттырамыз деген сөз айтқан еді. Сол сөздерінде тұрды. Қазір әрмен қарайда сол қарқын жалғасады. Қазіргі көрсеткішпен санасақ, Қырғызстанмен әлі де 15 минуттық айырмашылық бар. Соны қуып жетуге тырысады. Енді Маңғыстаудың көк мойнақтың қолынан ол келеді деген ойдамыз. Бірақ олар да енді қара жаяу емес, оңай жыл қалып келген жоқ. Қырғыз ағайындар, тартыс болады. Кімге бұйыратыны белгісіз. Нақты қазір мына команда келеді деп ешқандай атбегі болжам жасай алмай отыр. Алдыңғы бестіктегі командаларда неше шабандоз қалды, неше жылқы қалды? Бұл да маңызды, өйткені үшеуден азайса, яғни екі жылқы ғана қалса, командада ол жарыс жолдан автоматты түрде шығып қалады. Кейбір командаларда 5-еу, 4-еу, 3-еу осындай жағдайда, және кімде көбірек жылқысы, сол мүмкіндігі де көбірек деген сөз мәреге жақындаған сайын. Айтып берсеңіз осы сандарына қатысты. Енді бірінші келген көрдіңіздер, Жетісуда 4 ат, одан кейін Маңғыстау 5 ат, әрине Маңғыстауда мүмкіндік көп, одан кейін Қырғызстан 3 ат. Енді тәуекелмен келе жатыр Қырғызстан, өзіңіз айтқандай, егер бір ат шығып қалса жарыстан шеттетіліп қалады. Алматыда 3 атпен келе жатыр, қателеспесем. Жамбыл облыста 3 атпен келе жатыр. Енді жарыстың енді 150 шақырымы қалды ғой, сол себептен енді мықты деген, әр команданың өз 5 ат болса, соның ішінде мықты 3 аты болады. Сол 3 аттар енді барған сайын іріктеліп келе жатыр. Енді Суын командасы мен Маңғыстаудың екі командасы ғой толық келе жатқан, қалғандары бір-екі аттарынан жоғалтты, жарыстан шығып қалды. Жақсы, әке, сұхбатыңызға рахмет, жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Енді 24 кезет арнасының көрермендеріне айтарым, осы Ұлы дала жорығы солтүстік Қазақстан облысындағы Лабанова елді мекенінен басталған болатын. Міне бүгін 4-ші күн қатарынан жалғасып жатыр. Әр күн сайын шабандоздар 100 шақырымнан бағындыруда, және жарыстың өзі 5 күнге созылады. Қашықтығы 500 шақырым, мәре сызығы, жалпы қорытындысы жасалатын жер Астана қаласындағы қазанат ипподромы. Қазірден ол жерге жанкүйерлер жаңағы орындарды сұрастырып ақпарат алып жатыр. Сол 7 қыркүйек күні сағат түстен кейінгі 4-те 5-те мыңдаған адам осы Ұлы дала жорығының қатысушыларын күтіп алады деген ақпараттар бар. Және тағы бір айта кетерлігі, біз әр эфирде қайталаймыз, дәл осы Ұлы дала жорығы бұл дүниежүзілік көшпенділер ойындарының бастамасы деуге болады. Өйткені ол 5 күнге созылады, 7 қыркүйек күні мәресіне жетеді, және 8 қыркүйек күні ресми 5 дүниежүзілік көшпенділер ойындарының ашылу салтанаты болады. Ұлы дала жорығы бұл жобаның атауы. Ал
дүниежүзілік көшпенділер ойындарының ұраны ұлы дала дүбірі деп аталады. Міне осындай сабақтастық бар және қос тараптың ұйымдастырушыларының да ортақ мүддесі бір. Азамат, менде бар ақпараттар әзірге осындай. Эфирдің уақытын көп алмай ақ қояйын. Біз алдағы сағаттарда да тікелей эфирге шығып, соңғы ақпараттармен бөлісіп отырамыз. Иә, Аслан, осы дүниежүзілік көшпенділер ойындарында көпшіліктің әсіресе өз басында қатты бақылап назар салып отырғаным осы бірінші жорық, екіншісі көкпар, үшіншісі бәйге. Сондықтан да осы бір халықаралық додада асығымыз алшысынан түседі деген үмітіміз бар. Иә, Аслан, айта беріңіз. Жоқ, біз алдағы сағаттарда жалғастырамыз. Қырғызстан командасы жарыс жолынан шығып қалуы мүмкін қазір деген ақпараттар келіп жатыр. Жанында мамандар тұр осы басқасында. Бірақ айтады, алдағы сағаттарда нақтылап айтайық. Өйткені ветеринарлық мамандардың қазір ресми біз сол аттардың жағдайына қатысты жаңағы тексерістің нәтижесі қолымызға тисін, содан кейін осы мәліметті ресми жариялайық деп отыр. Жақсы. Иә, Маңғыстаудың көк мойнағы бірдеңені біліп келе жатқан шығар. Сондықтан да енді ақырғы сәттерде бәйгені қолдан бермейді деген үмітіміз бар. Рахмет, Аслан. Қадірлі көрермен, бізбен байланысқа шыққан әріптесіміз Аслан Қажеров болатын.